ішкі жан дүниесін таза қылуға тырысыңдар дейді. Ол ішкі жан дүниесін қалай таза қыламыз біз дегенде, баламызбен айтамыз: балам, егер бірдеңкені бүлдіріп қойсаң, мейлі екі алып қой. Алланың атымен ант етем, мен сені жек көрмеймін ол үшін. Сондықтан сен оны келіп маған айт. Балам, әке, мен наны құлатып алдым. Әке, мен екі алып қойдым. Біз ол кезде екі алып қойдың ба? Онда қазір біз ертең сен 5 алатындай қыламыз. Сөйтіп сол жерде дайындап, баланы әрбір сүрінген нәрсесі тарс еткізіп ұра беруге болмайды. Адам шықпай қалады одан. Көрдіңіз ба? Бірақ Алла тағаланың несін қараңыз, заңдылығы қандай. Сол жерде оған: балам, ертең 5 алатындай қазір дайындаламыз деп осыны таңдайсыз ба? Әлде өй ақымақ деп басынан ұрып соны таңдайсың ба? Екеуін де бөгемейді. Осы жерде адам адасады. Ұрып атқаныңызды бөгемейді. Неге? Өмірді реаліне қылғанда таңдау сенен шығып отыр. Қайсысын таңдайсыз? Баланы ұрып ақылды қыламайсыз ешқашан. Болды, сен оны сүмбірейтіп атсың, сүмбелек қылып атсың да, болды. Алла тағала оны жаңағындай қылып саған береді екен. Біреулер оны сүйе алмай жүр, о баланы. Сүйе алмай жүр. Жоқ, оларда о бала. Олар төсегінің төріне отырғызып, жаңағы дәретін сындырып қойса да оларға ол соған жылап қуанатын еді олар. Біз кейде мына жерде бір жерге сиып қойса, сол үшін ұрғылап атады аналар. Бір керемет тазалықты үйренгендей. Болмайды ол. Оның барлығы қайтып сені ана қылды ғой. Ана қайтып ұрады оны. Жаңа бұтына сиып қойған үшін қайтып ұрады оны. Ол өзі ана деген атаудың өзін жаңа Міржақып Дулатов айтады. Өзі негізі кезінде дәстүрлі ортада дейді, балаға лайықты тәрбие бере алған әйелдерге ғана ана деп айтылатын дейді. Дұрыс тәрбие бере алмайтындарға шеше деп қана айтыла салатын дейді. Көрдіңіз бе? Соқтан ана, шеше деген сөз балама сөздер болғанмен, тәлім тәрбиесінде екі бөлек нәрсе да. Жан тәрбиесі. Сондықтан жан тазалығы. Сен жасырма менен ешқашан. Бүлдіріп қойдың ба, бірдеңкені құлатып алдың ба, ренжітіп қойдың ба, екі алып қойдың ба, сен менен жасырма ешқашан. Не құрлы менен жасырмайсың, соғырлы мен сені жақсы көре берем. Осы нәрсе болу керек. Есіңде болсын, ешқашан жек көрмеймін сені. Мен қайта жылап, қуанам. Шіркін-ай, Раббым осындай шындықты айтатын баланы сыйлағаныңа маған. Көрдіңіз бе? Мектептен келген кезде де баламен мысалы жаңағы кіріп келген бетте 5 алдың ба деп сұрайсың. Одан басқа сөз жоқ па? Сонда 5 балаңнан қымбат па? Бұл сонда не нәрсе ол? Мен сондықтан үйге келгенде: о, менің ер азаматым келді ғой, келе ғой, қардың ашқан шығар деп анасы әншіден не беріп, соны әңгімен өзі айта бастайды. Не алғанын, не алмағанын сөз ғой. Сондай мәселелер, соның бәрін ата-ана жағынан тәрбиеде үлкен қателіктер бізде кетіп жатқан.